Дастан, қазір адамдар не керектің бәрін үйде отырып қалдырады. Оның үстіне бағасы да арзанға түсіп жатады екен. Иә, онлайн тапсырыс ақшаға да, уақытқа да үнем. Дүкенге, базарға барсаң, іздегенің онлайндағы бағадан әлдеқайда қымбат болып шығуы әбден мүмкін. Иә, осы онлайн сауданың қалай дамып жатыр және дәстүрлі сауданың жай қалай? Оны тілшімізден білейік. Пандемиядан басталған онлайн сауда қазір қарыштап тұр. Ұлттық статистика бюросының дерегіне сенсек, былтыр Қазақстандағы маркетплейстердің сауда айналымы 1,8 триллион теңгені құрады. Солай екенін әр қалада қаптап кеткен тауарды алып кету пункттерінен де байқауымызға болады. Елордалық жас кәсіпкер Қуан Шеткерген бір жылда 2 бірдей нүктесін ашып алған. Мұнда 200 миллионға дейін түрлі тауар бар негізі. Посудадан бастап, киімге дейін, мысықтың тамағына дейін былай айтқанда, балашаға андай кез келген затты бәрі бар. Астана қаласында қазіргі данный время 170 точка бар осы қалада. Әлі де 100 точка ашылу керек деген сыбыс естіліп отыр. Қуаныштың айтуынша, бұл жерге күніне 100-150 адам келеді. Тұрмыстық заттар, киім-кешек, ойыншық, түрлі тапсырыстарын алып кетіп жатады. Жалпы халықтың электронды саудаға сұранысы 2022 жылы күрт өскен. 5 жыл бұрынғы онлайн сауда үлесі 1,8% ғана болса, соңғы 2 жылда 12%-дан асып кеткен. 2023 жылы электронды сауданың қаржылай көрсеткіші 2,14 миллиард теңгеден асты. Керегіңді маркетплейстер арқылы алу арзан әрі уақытты да үнемдейді. Тұтынушылар үшін қолайлы шығар, бірақ дүкенде отырған саудагерлерге бұл тиімсіз. Олардың саудасы мүлде жойылып кетпесе де сұйылып жатқаны байқалады. Олар ертең жұмыссыз қалуыда ғажап емес дейді. Астана сауда үйлері қауымдастығының мүшесі Мұхтар Есболғанов. Базарларда жүргізіп жүрген саудагерлердің саны қазіргі күнде 400-600 мың адам. Асырап отырған семьяларын 2 миллион адам. Сонда тірі саудаға қарап отырған 2 миллион біздің азаматтарымыздың ертең жұмыссыз қалуы мүмкін. Оған себеп екі жақтың сауда жүргізу мүмкіндіктері тең емес. Мысалы, электронды саудада салық мәселесі дұрыс қаралмаған. Ал дүкеншілер түрлі шығындарына байланысты тауарын үстемелеп сатуға мәжбүр. Мына Диндадо, Тиму деген олардың стратегиялар. Арзан бағамен кіргізу, ана конкуренттерді алып тастау біздің саудагерлер. Сонда 3 жылда конкуренттер қалмаған кезде, олар қайтадан бағасын көтеріп салады. 1-2 миллион адам жұмыссыз. Дегенмен әзірге электронды сауда халық үшін тиімді болып тұр. Сондықтан үлесі де арта берері анық. Бұған көз жеткізген дүкеншілердің көбі қазір жағдайға бейімделіп, әлеуметтік желіде сатуға машықтанып келеді. Мөлдір Молдағали, Нұрғали Мамырбаев, 24 KZ.